Assalamu alaikum ardakt ağay, nazarlarınızda Qorqunç jañalıqtar studiyada Duman Altınbekova. Aldımen Aңдаспага кезек берелик. Жол экономиканын күрө тамыры, Алматы Капшагай таш жолунун курулушу кызуу каркын менен жүрүп жатыр. Талдыкоргондогу жеке тургун үй секторларында кварталдык комитеттер курулат. Жеке менчик пәтер ээлери кооперативдери жаңаша жумуш үрдүсүнө көчүрүлмөк. Дарыны мен дараланган жас, текелилик Акбота Нурбек кызы бойуна бирнеше өнөр түрүн сиңирген жан-жакты окуучулардын биригее. Жол экономиканын күрө тамыры, алыс-берис, барыс-келистин негизги куралы. Элимизде тозук жеткен жолдорду калыпка келтирүү жумуштары колго алынган. Алматы Капшагай күрө жолун күрдөлү жөндөө каркынды иске асууда. Жол курулушуна жоопту Казавтожол улуттук компаниясы көлүк көп катнайтын жолду толуктай келеш жылы аяктайбыз деп отур. Келечекте ал акылы болмок. Осыган орой бүгүн жол курулушу барысын таанышуу максатында бак өкүлдөрү үчүн жол сапары уюмдаштырылды. Алматы мен Капшагай арасындагы автожолду жөндөө 2 жыл мурун басталды. Содон бери тек 10 чакырым гана толук жөндөлүп пайдаланууга берилди. Бул таш жолдо көлгө агынын тегеринде бир тәүлүктө күрө жол аркылуу 30 000га жуук жеңил жана жүк көлүктөрү арлы-берли жүйткүйдү. Сондуктан жолду сапалуу жөндөп берүү убакыт күттүрмөс талап. Жол курулушунда отандык 3 компания жумуш иштейт. Тийсинче алардын мердигер мекемелери де бар. Жаңы жолду сапалуу жасоо жаңы технологияларды кажет этеди. В данном этапе строительства ведется... Жолдың осы бөлігіне геокомпозит пен цементті бетон төсеп жатырмыз. Бұл жол сапасын арттыру үшін қолданылатын технология. Астана-Бурабай бағытындағы таш жол мен Батыс Еуропа-Батыс Қытай автодәлізіне де осы технология қолданылған. Алматы мен Қапшағай аралығындағы 60 шақырымдық жолды жөндеуге 500-ге жуық техника жұмылдырылды. Құрылыста 1000-нан астам адам еңбек етеді. Шаһарларды жалғайтын бағытта 4 көпір бар. Оларды жаңадан салу үшін темірбетон қажет. Темірбетон құрылымдары мен арматуралық бұйымдар Заречный елді мекенінде орналасқан зауытта шығарылады. Зауыт темірбетон өндіре бастағалы 3 жыл болды. Құрылымдар көпір салуға арналып жасалады. Мысалы, негізгі магистральді Налий мен Новый ауылдарына көпір арқылы жетуге болады. Оның құрылысына осы темірбетон қолданылған. Алматы Капшагай арасындағы жол платный болады. Ол енді келешекте енді бір жобамыз бойынша 17-20 жылда аяғынан дейін платный болатын деп ойлаймыз. Ар шақырым әртүрлі болады. Мына жерде сіз қарасаңыздар, оны бізде халқы бар өзіміздің осы жолды бойында тұрып атқан оларға ақылы әдемі әртүрлі болады. Пайдалануға берілген 10 шақырым жолды толық қалыпқа келтіру үшін 9,12 миллиард теңге қаржы жұмсалды. Осыншама мол қаржыға жасалған жол сапасы тәуір. Енді қалған 40 шақырым жөнделіп біткен соң сапасын жолға салық төлейтін халық тексермек. Алматы мен Қапшағай қалаларын жалғайтын күре жолды күрделі жөндеу жұмыстары 2017 жылы толықтай аяқталмақ. Ал биыл жолдың жартысы пайдалануға берілмек. Алмас Садуақас, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы, Қапшағай өңірінен. Уйгыр ауданында жүгер себу науқаны қарқынды жүруде. Бүгінде диқаншылар белгіленген жоспардың 50% орындады. Тілшіміз толықтырады. Шағын ауылдық округіндегі 400-ден астам шаруа қожалығының барлығы дерлік жүгерімен айналысады. Елді мекенге тиесілі жердің жартысына осы дақыл егіледі. Биылғы жылы жүгері сұрыпының жаңа түрін өсіру қолға алынған. Жаңадан венгерский тұқым септік. Жылда біз тұлпар маркаға себетіміз. Мына венгерский өткенде аудан көлемінде үлкен семинар болған. Сол жерде сол кісілер кеңес беріп еді. 600 гектар жерге венгерский тұқым септік. Өйткені ол жерде өнім мол болады дегендіктен біз соны септік. Ал 1200 тонна тыңайтқыш алдық, жеңілдікпен берілген. Жеңілдікпен берілген жанар жағамайды осы ауыл бойынша алып отырмыз. Шарындықтар аудандағы жүгерінің 60% өндіреді. Ірі қожалықтар қатарында имуслим шаруашылығы бар. Тиесілі 25 гектар жерді игеруде. 100 бас ырғара бар. Соған осы нелерді малға неғып осы жерден шығарамыз. Жылына 60-70-тен келет жүгер. Малға жетеді. Жақсы өнім алу үшін шаруалар жерді құнарландыруда. Биыл аудан бойынша 1,5 тонна минералды, 40 мың тонна органикалық тыңайтқыштар алынды. Жалпы аудан көлемінде 10660 гектар жерге жүгері себу жоспарланған болса, бүгінде оның жартысы орындалды. Биылғы жылы ауа райы өте қолайлы болып тұр. Бүгінгі күнде міне жүгері себу науқанда тұрмыз. Былтырғы жылы 61 мың тоннадан астам өнім алсақ, биылғы жылы одан да көп өнім аламыз деп жоспарлаймыз. Науқан сәуір айының соңында басталды. Диқандар жазға дейін жұмыстарды аяқтауды жоспарлап отыр. Биылғы жылы мал азығына 70 мың тонна көлемінде жүгері жинау белгіленген. Ауа райы қолайлы болса, межені орындаймыз дейді сала мамандары.
Самала Шырбекова, Степан Мирешко, Жетісу телеарнасы, Югра ауданынан. Талдықорғандағы жеке тұрғын үй секторларында кварталдық комитеттер құрылғалы жатыр. Қазақстан Республикасының тұрғын үй қатынастары заңына енген жаңа толықтырулар мен өзгерістерге сәйкес жекеменшік пәтер иелері кооперативтері пиктерде жаңаша жұмыс үрдісіне көшіріліп жатыр. Тілші тарқатады. Талдықорғанда кварталдық комитеттер құрылғалы жатыр. Тап кеңес кезіндегідей қаладағы 17581 жер үй 64 комитетке қарайтын болады. Әрбіріне 270-280 үйден бөлінбекші. Жеке тұрғын үй секторына қатысты көбедей көп проблемаларды тиімді шешуге септей жауапты тұлғалар. Төрағаларын сайлау үрдісі 2 күннен соң өтеді. Бұқаралық ақпараттар құралдары арқылы жарияланды. Осы 16 мамырда кварталдық комитеттердің төрағаларының сайлауы өтеді. Бұл жерде қазір олардың жаңағы квадраттары бәрі айқындалған. 64 квадрат болады. Олардың мақсаты жергілікті билікпен байланыс және абаттандыру, көгалдандыру және тазалық жұмыстарға жауап беретін болады. Тағы да бір жаңалық. Жеке пәтер иелері кооперативтері пиктер жаппай екінші деңгейлі банктерден екі есепшоттан ашуға міндеттелді. Кіріс шығысты қатаң қадағалауға негіз. Ағымдағы шот сол үйге күтуге байланысты жинақталады қаражат, ал жинақтау шотқа алдағы мақсатта жөнделетін жұмыстарға жиналатын қаражат. Пәтер иеленуші кооперативтері қазіргі таңда мынау ақша алмасу процесін қазір қолма-қол алу үстінде. Жаңа заң бойынша кооперативтердің мүшелері қаражаттарын осы ағымдағы шотқа тапсыратын болады. Ол олма. Жаңа заң талаптарына сәйкес әрбір пик енді өз тұрғындары алдында бұрынғыдай жылына бір рет емес, 4 мәрте, яки әр 90 сайын есеп беруі тиіс. Ол аз десеңіз, электронды жүйеде де есеп беру үрдісі енгізіліп жатыр. Алғашқылардың бірі болып бұл үрдісті Ажарлы Қаратал кооперативіндегілер меңгеріп алыпты. Каждый житель должен знать, куда идут его средства. Әр тұрғын өз қаражатының қайда жұмсалып жатқанын білуге құқылы. Біз тіпті өз сайтымызды ашып алдық. Пиктегі бар ақпараттың көзі, есеп қисап та хабарландырулар да, тіпті борышкерлер тізімі де бар. Өте қолайлы, заманға сай жұмыс жасаған дұрыс деп санаймын. Жаңа үрдісті тұрғындар да тиімді танып отыр. Пик кеңсесіне келмей-ақ төлем жасап, бар жаңалығынан құлақтанып отыру өркениеттің белгісі дейді. Я думаю, это очень удобно, так как 21 век. Өте қолайлы. 21-ші ғасыр ғой, бәрі ғаламторды қолданады. Борышкерлер тізіміне қатысты ақпар тіпті пайдалы деп ойлаймын. Үй күтіміне тиісті төлемдердің қордалануына жол берілмейді. Кім өз аты жөнін борышкерлер тізімінен көргісі келеді дейсіз? Жалпы жақсы жаңалық, қуана құптаймыз. Ең басты жаңалық, қала әкімі Ермек Алпысов Талдықорған қаласының жеке пәтер иелері кооперативтерінің жеке сайтын ашқызғалы жатыр. Бұл облыс орталығындағы 70 пиктің жұмысын жетілдіріп, тыныс-тірлігін жіті қадағалауға жол ашпақ. Гүлжанат Бақұлжанова, Жасұлан Шымкенше, Жетісу телеарнасы. Сейсенбі күні Филадельфия маңында рельстен шығып кеткен поездың жылдамдығы белгіленген мөлшерден екі есе арттырғаны белгілі болды. Ал британдық Чарльз Ханзада «Гардиан» газетіне қатысты соттан жеңілді. Осы және өзге де шетел жаңалықтары келесі топтамада. Кешетінде Ауғанстан астанасында қонақ үйге шабуыл жасалды. Бір топ қарулы адам Парк Палас қонақ үйіндегі концерт өтіп жатқан залға басып кіріп, көрермендерге оқ жаудырған. Онда жергілікті тұрғындармен қоса ақш пен Үндістан азаматтары жапа шекті. Оқиға орнында елдің полициясы жедел әрекет етіп, шабуылдаушылардың көзін жойды. Бұл оқиғаға байланысты жауапкершілікті Талибан ұйымы алып отыр. Люфтганза әуе компаниясының ұшқыштары шілде айының соңына дейін ереуілге шықпауға уәде берді. Жұмысшылардың мүддесін қорғайтын кәсіподақ аталмыш компания басшыларымен ұшқыштардың жалақысы бойынша жаңа келіссөздер жүргізуге дайын. Айта кетейік, бұған дейін ұшқыштар 15 рет ереуілге шықты. Бұл компанияны 240 миллион еуроға шығынға батырды. Сейсенбі күні Филадельфия маңында апатқа ұшыраған поезд жылдамдықты белгіленген мөлшерден екі есе арттырған. Оқиғаның мән-жайын анықтаған арнайы комиссия осындай шешімге келді. Соңғы мәліметтер бойынша оқыс оқиғадан 7 адам қаза тауып, 50-ден астамы түрлі дене жарақатын алған. Әзірге тергеушілер жүргізушінің жылдамдықты не себепті арттырғанын сұрап біле алмады, өйткені ол қатты жарақаттанып ауруханада жатыр.
Чарльз Ханзада Гардиан газетіне қатысты сотта жеңілді. Оның отбасы басылымға Ханзаданың хаттарын заңсыз жариялады деп айып таққан болатын. 2004-2005 жылдары жазылған хаттар осы елдің үкіметіне бағытталған. Ал ел үкіметі бұл дауға көз жұма қарады. Өйткені Британ монархтарына саяси сот процестеріне араласуға болмайды. Топтаманы дайындаған Меруерт Мұратқызы, Жетісу телеарнасы. Мектеп бітірушілер аралық тест тапсыруды бастап кетті. Бүгін Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде 580 оқушы өз білімдерін сынап көрді. Олар Текел қаласы мен Көксу, Ескелді аудандарының түлектері. Айта кетелік, биыл Алматы облысы бойынша 18680 қыз-жігіт мектеп қабырғасынан түлеп шығады. Бүгінгі күні олардың 9500-і ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуға ниет білдірген. Өтініш қабылдау мамырдың 25-ine дейін жүргізіледі. Осы жылы тестілеу маусымның 2 мен 15 аралығында өтеді. Мамандардың айтуынша, тест тапсыру бұрынғыдай, пәндерде сол күйінде қалып отыр. Тек сынақ қорытындысын жариялауда біршама өзгерістер бар. Енді түлектердің, яғни олардың аты-жөні тек санмен белгіленеді. Тесттің нәтижелері шыққан кезде балалар бірінші өзінің көршілерінің нәтижесін қарайды, содан кейін өзінікін, содан кейін әңгіме бастапады. Мынау неге көп алды, мынау неге аз алды, себебі мынандай, мынандай деп неше түрлі әңгіме шығуы мүмкін. Тестілеу орталығы құпия ретінде қарастырып жатыр қазір. Тесттің нәтижесін құпия ретінде қарастыру үшін әрбір енді абитуриенттің фамилиясы код ретінде көрсетіледі. Осыған байланысты осы кодқа әрбір абитуриенттің өзінің паролі болады. Осы парольге сәйкес тек қана өзі абитуриент, мысалы мен тестке қатысып жатырмын, өз кодымды білемін, өз паролімді білемін, тек қана мен өзімнің нәтижемді білемін. Енді екінші ерекшелігі кодтарға сәйкес әрбір абитуриенттің нәтижесі интернет арқылы біліп отыруға болады. Биыл Текел қаласының балалар шығармашылық орталығына 13 жыл толды. Орталық ән, көркем сурет өнері мен түрлі үйірмелер сынды үш бағытта жұмыс жасайды. Осы салаларда қатар ұстап, бәріне үлгеріп жүрген белсенді оқушылар бар. Жан-жақта дарын иесі Ақбота Нұрбекқызы жайында келесі бейне материалда. Қырлы бір сырлы Ақбота Нұрбек қызы қазір 10 жаста. Ол домбырада қобызда жап жақсы ойнайды. Оны шығармашылық орталыққа 4 жыл бұрын анасы әкелген. 6 жасына қарамастан бірден сурет салу сыныбына жазған. Кейіннен гимнастика, домбыра, қолөнер үйірмесіне қызығушылық танытып, қатысуды жөн көрген. Бүгінде түрлі байқауларға қатысып, жүлделі орындарды қанжығасына байлап жүр. Өнердің түрлері өте көп болады. Маған оның ішіндегі бәрі ұнайды. Мысалы, домбыра, сурет, би билеу, ән айту, қобыз тарту, тағы да басқаларының бәріне мен қатысқым келеді. Өзім жан-жақты болып, кейін өскенде жан-жақты адам болып жүргім келеді. Негізінде өзімнің арманым дәрігер болу болады. Өйткені анамның мамандығы дәрігер. Мен сол анамның мамандығын жалғастырып, ары қарай мұра қылғым келеді. Осының бәріне мен енді күнделікті келе алмаймын, бірақ та кей кезде домбырам болады, кей кезде сөйретім болады, екеуіне бәріне үлгеремін. Маған қиын емес, әсіресе оңай болып көрінеді өзіме. Ақботаның жетекшілері оның құрған күн тәртібіне таң қалуда. Әрісінің өз уақыты бар. Бос уақытында ол кесте тігуді әдетке айналдырған. Ол күзде көркем сурет өнерінің түлегі атанбақ. Мына алдарыңызда тұрған Ақботаның дипломдық жұмысы. Бұнда қазақтың кестесін тіккен. Бұл жерде ол өзі сондай осы күнбағыс сияқты көңілді жүретін қыз. Жарқырап, өзінің таңдағаны да осы күнбағыстардан тұратын натюрморт болды. Осының түрлі түсті жіптермен, кестемен тігіп орындап шықты. Орталықта тәрбиеленушілер қалалық облыстық байқауларға белсене қатысады. Қатарында халықаралық жарыстарға бақтарын сынап, олжалы оралғандар да бар. Бірі Мөлдір Тәңірберген. Ол Алматыда өткен Күншуақ байқауының вокал номинациясының жеңімпазы атанған. Биылғы оқу жылында осы хореография сыныбын ашайық деп жоспарлап отырмыз. Жалпы бізде хореография үйірмелері жұмыс істейді. Енді кәдімгідей осы құжат алып, мектепті бітіріп шығатын етіп, жаңа сынып ашайық деп жоспарлап отырмыз. Уже рұқсат берілді. Биыл енді осы 42 айынан бастап жұмыс істейді. Бұл шығармашылық орталықта 800-ге жуық оқушы дәріс алады. Балалармен 32 мұғалім жұмыс жасайды.
Мында аккордеон, домбыра, скрипка, гитара, фортепиано сынды аспаптарда ойнатууда үйрөтөт. Мамандардын айтуунча, өскелең урпакты шығармашылыққа баулып, бойындағы талант ашу игі іс. Мадина Берқызы, Қанат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан. Береке бірліктің бастауы Тайқазан жазиралы Жаркент жеріне жетті. Қазақстан Халқы Ассамблеясының 20 жылдығына орай 20 ізгілікті іс атты акция мамыр айының соңында аяқталады. Тайқазан халқымыздың тоқшылығы мен береке бірлігінің молшылығы мен тату-тәтті тірлігінің жарқын белгісі. Дастарханы жиылмаған қазақ халқы үшін қара қазанның орны бөлек. Себебі Тайқазанның айналасында ел тарихында орын алған оқиғалар мен ішкі бірлікті сақтауға қатысты шешімдер қабылданған. Сол себепті Тайқазанның ассамблея жылында басты символ ретінде алынуы да тегін емес дейді ұйымдастырушылар. Жалпы басты нышанды сән салтанатымен қарсы алу арқылы жаркенттіктер өздерінің тату-тәтті тірліктерін, береке бірліктерін көрсетті. Қазақстан Республикасының жаңа ассамблеясының 20 жылдығының аясында көптеген іс-шаралар өткізілді. Олардың бірі жаңағы қайырымдылық акциялары өткізілді. Қайырымдылық акциялардың 8 миллионға жуық теңгеге өткізілді. Олар мәселен аз қамтылған отбасыларға, жаңағы мүгедек жандарға және осы соғыс ардагерлеріне арналған. 20 игі іс атты облыстық акция Талдықорған қаласында 6 ақпанда бастау алды. Осы уақыт аралығында Тайқазан Жетісу жерінің аудан қалаларын аралады. Шара аясында жалпы құны 30 миллион теңге көлемінде көмекке мұқтаж жандарға қолдау көрсетіліп, ұлттың бірлігі ұлықталды. Осы көмек алып жатқандарда, көмек беріп жатқандарда бір кісідей, бір үйдің баласындай бірге қуанып, осында үлкен мерекелік шара болып өтіп жатқаны халықтың ынтымағын, бірлігін арттыруға қосқан үлкен үлес болды деп есептейміз. Мақсатымызға жеттік деп ойлаймыз. Бүгінгі таңда Панфилов ауданында 125 мыңнан аса халық тұрады. 40-тан астам түрлі ұлт өкілдері бір шаңырақ астында бір атаның баласындай татулықты ту етіп өмір сүруде. Жалпы Панфилов ауданында үш этномәдени орталық бар: дінген, ұйғыр және славян. Ассамблеяның 20 жылдығына орай орталық белсенділері алғыс хаттармен марапатталды. Сондай-ақ игілікті істе Белоруссияны азат ету жолындағы ерлігі үшін майдангер Нұртай Қашағановқа медаль табыс етілді. Ал шара соңында Тайқазан салтанатты түрде Көксу ауданына табысталды. Самал Қабышева, Сихат Қасен, Жетісу арнасы, Панфилов ауданынан. Қамқор жүрек қоғамдық қоры азаматтарды дұрыс тамақтануға баса мән беруге шақырады. Себебі адамдар қалыпты тамақтану үрдісін сақтамаған салдарынан түрлі ауруға шалдығу деңгейі артқан. Салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында қор өкілдері бүгін шеберлік сыныбын өткізді. Ауру астан екен бүгінде екінің бірі біледі. Біле тұра дұрыс тамақтану қағидасын сақтамайды. Сондықтан қамқор жүрек қоғамдық қорындағылар 60-қа жуық азаматқа дастархан жайып, қай тағамның пайдалы, қайсының ағзаға зиян екенін түсіндіруге тырысты. Біз бұрынғы сақтап қалған өзіміздің әдетті құрпымыз бар ғой. Жақсы майлы тамақ, майлы ет. Енді қазір қарап отырсақ, жастардың көбісі 30-ға жетпей семіру. Мысалы, дамығанда семіру неге апарады? Жүрек ауруларына апарады, диабетке апарады, ракке апарады. Осы сондықтан адамдарға кішкене көздерін ашып, қалай дұрыс тамақтанса, қалай денсаулығын сақтап қалса, қалай өмірін ұзартса. Біздің негізгі мақсатымыз осы. Шара Талдықорған қалалық әкімдігінің қолдауымен ұйымдастырылды. Үш бағытта өтті. Алдымен қоғамдық қор мамандары баяндама оқып, азаматтарға қалыпты тамақтану қағидаттарын түсіндірді. Сосын бейне ролик көрсетіліп, дұрыс тамақтанбаудың зардабы баяндалды. Қонақтарға ас мәзіріндегі аса пайдалы азықтарды ұсынып, дәм татқызды. Құрамында адамға шлактардың жиналуына және семіздік алып келетін өнімдер жайлы түсіндіріп жатыр. И мұнда қойылған, дастарханға қойылған тағамдар барлығы диетистік болып есептеледі. И организмге өте пайдалы. Қазақ тағамтану академиясының мәліметінше еліміз азаматтарының 21,7% артық салмақ жинап алған. Әрбір екінші адам асқазан немесе зат алмасу жұмысының ауытқуларына шалдыққан. Сондықтан дұрыс тамақтанбай болмайды. Ата-аналар балаларының тамақтануына да аса көңіл бөлуі қажет дейді мамандар.
Үйінде не көріп, ата-аналары не алып береді, дұрыс тамақ сатып алма, дұрыс емес, оның бәрі біздің түсіндіргенімізге байланысты. Қоғамдық қор өкілдері 1 маусым балалар мейрамына орай дәл осындай шара өткізбек. Сол арқылы дұрыс тамақтану физикалық және психикалық денсаулықты сақтаудың басты шарттарының бірі екенін анығырақ түсіндірмек. Мұхит Тоқтасын, Қайрат Қастырған, Жетісу арнасы. Салауатты өмір салты, жарқын болашақ. Бүгін Талдықорғанның орталық саябағында Алматы облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасы мен Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы бірлесіп денсаулық акциясын өткізді. Шара үш бағытта, яғни шылым шегумен күрес, артериялық гипертонияға және бронхалық астмаға қарсы профилактикалық шара негізінде ұйымдастырылды. Осы ретте кардиолог, нарколог, терапевт, дәрігерлер талдықорғандықтарға тегін кеңестер берді. Әрбірінің қан қысымын өлшеп, денсаулығынан кілтипан табылғандарын кезексіз медициналық тексеруден өтуге емханаға жіберді. Дегенмен акция барысында тұрғындар тарапынан аса бір белсенділік байқала қойған жоқ. Дені уақыттарының тапшы екендіктерін айтып ақталса, ал кейбірі денсаулығын тексертуден бас тартты. Жалпы дәрігерлердің айтуынша, үлкендер жағының кемінде 30% артериялық гипертониямен ауырады екен. Қазір мысалы біз шақырып жатырмыз бұл жерге адамдарды. Мысалы 10 адамның 2-і ғана келуі мүмкін. А қалғандары менің қан қысымым орнында, немесе маған керегі жоқ деген. Мысалы қазіргі кезде кардиолог және кардиохирург мамандарына баратын болсаңыз, 2000 теңге ақша төлейсіз. А бүгінгі біздің акциямызда мысалы бәрі тегін. Кардиолог та, кардиохирург, нарколог та, терапевт мамандары, сонымен қатар қан өлшеген бәрі бұл жерде тегін болып отыр, көрдіңіз бе? 5000-дай мысалы кезексіз өте беруге болады. Соның өзінде адамдар өз денсаулығына деген немқұрайлық деп оған бұны. Талдықорғанда индер хоккейден Азия чемпионаты өтуде. Құрлықтық біріншілікте әзірге Иран мен Қазақстан командалары топ бастап келеді. Бүгін жерлестеріміз Катар ойыншыларын ұтты. Ал Иран болса, Тәжікстаннан басым түсті. Қазақстан құрамасы үшін Азия чемпионатындағы екінші ойын аса тартысты болды. Кездесу басталғаннан қос қарсылас алма кезек шабуылдасып, ойын тізгінін өз қолдарына алуға тырысты. Бұл құрамалар арасындағы алғашқы допты қонақтар салды. Әйтсе де алаң иелері есепті тез теңестіре білді. 5 метрлік айып добын Нұржан Бейбітов сәтті орындады. Санаулы минуттардан соң жерлестеріміз есепті еселеп алға шықты. Бірінші тайм осылайша қазақстандықтардың пайдасына шешілді. Қазақ жігіттері жарысқа жақсы дайындалғаны көрініп тұр. Олар Азиядағы үздіктердің бірі. Сондықтан қателікті кешірмейді. Өзбекстан мен Иранда жеңісті оңай бермесі анық. Бұл жерде осал қарсылас жоқ. Төзімді әрі салқын қандылық танытқан командағана топ жарады. Катар құрамасында негізінен Үндістан мен Пәкістан ойыншылары өнер көрсетті. Әйтсе де олар бірінші ойынын Өзбекстанмен өткізіп, ұтылып қалған еді. Сол ойында кеткен есені Қазақстаннан алуды көздеген қонақтар екінші таймда есепті теңестіре білді. Дегенмен жерлестеріміз босаңсыған жоқ. Қарымта шабуылдарының бірінде үшінші допты Катар қақпасына тоғытты. Бұдан кейін де қазақстандықтар тарапынан тамаша гол соғар мүмкіндіктер болған, алайда ол жүзеге аспады. Әр ойыннан ойын қосамыз деп ойлаймын. Мына үйде жарыс қабылдау қиын. Неге дегенде үлкен жауапкершілік бар. Бар күшіміз береміз, Құдай қалса. Жоғарыдан нәтиже жетуге тырысамыз. Осылайша Қазақстан командасы Катарды 3-2 есебімен тізе бүктірді. Ертең олар басты қарсыластары Иранмен кездеседі. Жарқын Нұрланұлы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Жуырда Баку қаласында еркін күрестен жасөспірімдер арасында халықаралық турнир өтті. Оған Қазақстан құрамасы қатысып, 1 алтын, 2 күміс және 4 қола медальді жеңіп алды. Осылайша командалық есепте 2-орыннан көрінді. Бұл қатарда Алматы облысының саңлақтары да шеберлік байқасып, жүлдегерлер арасынан табылды. Әзербайжан астанасында өткен турнир Азия біріншілігіне іріктеу болғандықтан ел құрамасы сапына жетісулық балуандар да алынды. 42 келіде өнер көрсетіп, 3-орынды иеленген Сұлтан Амантай маусым айында Үндістанда болатын құрлық бәсекесіне қатысады. Онда үздік өнерімен танылып жатса, тамызда Босниада жалауын көтеретін әлем чемпионатында бақ сынайды. Азия чемпионатына жаңағы оқу жаттығу жиындары 2 этаптан тұрады бізде. Қазір общий физический подготовка дейді, Таусамал кешенінде жатыр, Алматы қаласында 4-19 аралығында. Одан кейін 3-4 күн демалады балалар. Содан кейін жаңағы Тараз қаласында ковровый сбор дейді бізде. Технический, тактический подготовка дейді. Орысша айтқанда соған бұйырса 24-8 аралығында өтеді. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет, амандықпен жүздескен шағай.